Қазақ каскадерлері Түріктің Ертұрылдың өрлеуі атты тарихи сериалында ойнамақ. Арнайы шақыртумен келген тәжірибелі мамандар бұл кинода соғыс сахнасына жауапты. Қазір олар түрік актерлеріне атқа дұрыс отырудан бастап, қылыштасудың әдіс тәсілдеріне дейін үйретуде. Ал қауіпті бөлігінде жауынгерлердің рөлін өздері сомдайды. Біздің Түркиядағы әріптесіміз дайындық алаңына барып, түсірілім барысымен танысып қайтты. Жайдарбек Күнғожинов 20 жылдық тәжірибесі бар кәсіби каскадер. Ат құлағында ойнап, қос қолдап қылышта салатын өз ісінің хас шебері. Және кинода кез келген ұрысты дәл бейнелеп береді. Қарамағындағы 40 каскадер бар. Түрік режиссерлері қазақстандық топты Голливудтың ұстатпайтындар екі Конан Варвар және отандық көшпенділер мен Жау жүрек мың бала фильмінен көріп, шеберліктеріне тәнті болғаннан соң елден арнайы шақыртқан. Мысалы, испанистар жақсы атта отырады, бірақ олар қылыштаспайды, аттарды ғана, жалпы аттарды қылатады, аттан қыламайды. Бізді мысалы, Қазақстанда неге қылыштасып та үйренді, төбелі өсіп та, секіріп та, жанып та, өйткені Қазақстанда 90-шы жылдары кино аз болғанда бәріне үйрендік. Ертұрылдың өрлеуі сериалы Селчуктердің Анадолы жеріне келіп, кейіннен үш құрлықты билеген Осман империясының құрылу кезеңін көрсетеді. Сондықтан түріктер жауынгер аталарының тарихын суреттейтін кино туындының үздік шығуына ерекше мән беріп отыр. Сериалда атты әскерлердің соғысы кеңінен көрсетілетіндіктен, бұл жауапты қойылымды өзгеге емес қазақ каскадерлеріне сеніп тапсырған. Мен сериалда византиялықтардың рөлін сомдаймын. Жасақ қолбасшысының орынбасары болғандықтан көбіне соғыс алаңында жүремін. Бізге қоян қолдық ұрыс пен қылыштасудың әдіс тәсілдерін қазақ каскадерлары үйретуде. Дайындықты бастағанымызға екі апта уақыт өтсе де көп тәжірибе жинақтадым деп айта аламын. Өйткені олар өзінің нағыз майталмандары. Ресей мен ақш режиссерлерінен жиі шақырту алатын қазақ каскадерлері енді түрік киносында да өз қолтаңбаларын қалдырмақ. Екі жақты байланыс Ертұрылдың өрлеуі сериалымен басталды. Ержан Жүніс және Самат Сүлей Түркиядан.